Бұл видеода Қытай тілінің пернетақтасын Android-қа қосамыз. Телефон Xiaomi. Параметрлерге басыңыз. Енді бұл тізімнің ішінен қосымша баптауларға кіреміз. Ары қарай тілдер мен енгізуді таңдаймыз. Келесі тізімнің ішінен бірінші тілдер тұрғанды қытайшаға ауыстырмаңыздар, өйткені бүкіл телефоныңыз Қытай тілінде болып кетеді. Төмендегі ағымдағы пернетақта Gboard деп тұр. Gboard тауымыз керек. Әдетте осы тізімде Gboard деп көрсетілуші еді, бірақ осы телефонда қазір пернетақтаны басқаруға басамыз. Енді Gboard таптық. Осы жерде баптауларға басамыз. Енді тілдерді таңдаймыз. Осы тізімге Қытай тілін қосу үшін төмендегі пернетақтаны қосуға басамыз. Енді осы үлкен тізімнің ішінен Қытай тілін іздеп табамыз. Міне келіп қалдық. Міне Қытай тілін таңдадық. Енді дәстүрліні емес, төмендегі жеңілдетілгенді таңдаймыз міндетті түрде. Енді ары қарай бұл жерде ештеңені өзгертпей, пиннің бәрі өзі таңдалып тұр. Ештеңені өзгертпей дайынды басамыз. Міне осылай Қытай тілінің пернетақтасын Android-қа Xiaomi телефонына қостық. Назарларыңызға рахмет.